Жамбыл облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінде белгілі жазушы, публицист, қоғам қайраткері Жан Ақжанов пен мекеме қызметкерлері шығармашылық кездесу өткізді. Кездесу барысында көркем әдебиетті насихаттаушы Жан Ақжановтың «На госслужбе» атты жаңа туындысының тұсау кесері өтті. Аталған шығарма мемлекеттік қызметшілердің оң имиджін қалыптастыруға арналған. Бүгінгі таңда әлемнің 27 елінде болған жазушы Жан Ақжановтың кітаптары кен аудитория арасында жоғары сұранысқа ие және танымалдығы күн санап арта бастады. Олардың қатарында «Аудит счастья», «Путь врача», «Степь и судьба», «Алсуа», «Медсестра», «Вакцинация» шығармалары бар. Кездесуге қатысушылар көркем сөз зергеріне қызығушылық танытқан сұрақтарын белсенді түрде қойды. Сегодня очень важно. Салықшылар мен кеденшілер, олар біздің қазынамыз толық тұрады. Олардың арқасында біз жалақы, зейнетақы және жәрдемақыларды уақытында аламыз. Менің ойымша, олардың жалақысын көтеру керек, өйткені олар қазынаны толтыратын жалғыз адамдар. Мемлекет қызметкерлердің мәртебесін көтеру мақсатында «На госслужбе» атты жаңа туындымды шығардым. Жамбыл облысы мемлекеттік кірістер департаментінің басшылығына қызметкерлермен осындай кездесу ұйымдастырған үшін алғысымды білдіргім келеді. Мұндай кездесулер мемлекеттік қызметкерлердің білім деңгейі мен мәдениетін арттырады деп санаймын. Шара сонда департамент башысының орынбасары Еркеулан Сағытов Жамбыл облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті ұжымынатынан жазушы Жан Ақжановқа мемлекеттік қызметшілерге арналған кітап үшін алғысын білдіріп, мемлекеттік кірістер органдары қызметшінің он имиджін қалыптастыру мақсатында публицист шығармаларының өзектілігін атап өтіп, шығармашылық табыс тіледі. Әдеби кездесуден естелікке фотосуреттер мен публицистің қолтаңбасы бар жаңа кітабы қалды. Аялмыш Айсылы, Халин Есіпбай, 77 News.